Сенбінің кеші сағат 18:30. Айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Ырыстың көзі су деп білген. Жақсы суды тәтті көлге теңеген, жаман желді қатты шөлге теңеген дана халқым. Ассалаумағалейкум. Ата баба өсиеті бұлақ көрсең көзін аш дейді. Бүгінде біз құбырмен келген тіршілік нәрін тұтынатын қалалық жұрттың көзін ашпақпыз. Сіз күнделікті ішіп жүрген суыңызға сенімдісіз бе? Ауладағы елдің бәрі үйреніп қалған су алатын аппарат бар ғой, водомат дейміз. Содағы судың құрамында тұз, неше түрлі ауыр металдар, ағзаға зиян элементтер өте көп дейді. Ал оның сүзгісіне кепіл болар жан жоқ. Біз тексердік. Водоматты ғана емес, крандағы суды да, үйдегі фильтрден алынғанын да, тіпті дүкенде сатылатын ыдыстағысын да әсем изатқызы арнайы сараптамаға жіберді. Нәтижесін мен өзімде білмеймін, бүгін шығу керек болатын. Бірге көрейікші. Таза су сағым, күнде бір шағым. Это что такое? Это вообще ужасно. 2022 жылы 128 шағым тіркелді. Вот такая вот труба холодной воды. Ақмола облысында, Алматы қаласы және Алматы облыстарында ең көп тіркеледі. Ал дәл бүгін Қарағандының жұрты шулап жатыр. Судан құрт шыққан. Ужас. Вот смотри, как он шевелится. Астаналық Алексей тіршіліктің көзі болған судың сапасын күнде өзі тексереді. Арнайы құрылғысы бар. Водопроводная вода. Крандағы суды тексерейік, құрылғыда нөл деп тұр. Е, суға батырайық, енді қараңызды. 339. Бұл дегеніңіз мына су адам денсаулығына қауіпті. Блогермен бірге қаладағы су аппаратының біріне бардық. Мұндағы су, су емес, у. 417-419. То есть уровень жесткости выше, чем в водопроводной воде. Мына су Алексейдің үйіндегі краннан ағып тұрған судан әлдеқайда қауіпті дейді. Сонда да ішіп көрейік, дәмі қалай екен, иә? Есінен өткен ештеңе байқалып тұрған жоқ қазір. Көз жүріңізші. Жетеді. Батпақтың ба, саздың ба, бір дәмі бар. Сонда ешкім келмейді екен. Ішкіміз келмеген суды тексергіміз келді. Мінекей дайын, осы бөтелкелерге енді 5 жерден су құямыз, сөйтіп зертханаға жібереміз. Айта кету керек, зертхана мамандары қай бөтелкеге қай жерден су құйылғанын білмей, сол себепті қорытындысы да барынша шынайы шығады. Бірінші осы водоматтан бастайық. Ал кеттік. Екінші бөтелкеге дүкендегі суды құямыз. Үшінші бөтелкеге краннан. Ал төртіншісіне фильтрден аламыз. Бесіншісіне кеңседегі диспенсерден құйып алдық. Мінекей бес бөтелкеміз дайын, қазір енді зертханаға барамыз. Маған насыларға тәуелсіздікті мақсат беруіңіз бе? Жақсы. Химиялық талдаудың нәтижесі бәріне қызық. Бірінші судың кермектілігі қаттылығы жоғары. Бұны ішуге болмайды, көп қолдануға болмайды. Бұл сұздарды көп қолданған сайын жүрек ауруларына келеді, қан қысымының жоғарылауына келеді. Екінші суда жақсы су, бұл кран суынан қарағанда тазарырақ. Бұл жерде фильтр қолданған болу керек. Ал үшінші су болатын болса, бұл краннан алынған ғой деймін. Себебі бұл жерде кермектілігі де крандағы суға сәйкес келеді. Бөтелкеңізді ашқан кезде хлордың иісі бірден шықты. Хлордың көптігі енді өкпеге, яғни иіс сезу мүшесіне, енді адамдар бірден хлор бар, сіз іше алмайсыз ғой. Сондықтан бұл жерде бұл адамдар тек қана тұрмысқа қолдануға болады да. Ал қалалық су арнасы суымыз тап таза дейді. Біздің ауыз су таза, оны ішуге болады. Ол халық қызық, біз 8-10 сағат бір ай отпускіде болып келіп, ағат кранды ашады, айтады, ой, сары су ағып жатыр, құммен ағып жатыр деп. Қызық, ол тұрып қалады ғой енді, ол мұрт кесілмейтін, ол просто кранды жабады, сосын енді келгесін үйген суды ағызып, 5-10 минут ағызып қою керек. Соңғы екі бөтелкедегі су? Төртінші мен бесінші су өте тамаша су, өте тазартылған су, кермектілігі де төмен, қаттылығы, тіпті жұп-жұмсақ су деп айтуға болады. Бес бөтелкенің ішінде ең қауіптісі водоматтан алынғаны. Да, это вообще капец. Понимаете, люди как бизнес делают. Су аппаратын қойып, арамақшаға тойып жүрген кәсіпкер кім болды? Осы водоматтардың сыртында бір нөмір жазып тұрады, не? Мына жерде тек нөмір де жоқ, аты, заты жоқ, бір водомат екен, қызық. Кранның прямо анандай бір дәм бар да, болотный дәм ба, сондай дәм бар, ұнамады.
Содан кейін уже алмаймыз бұл жерде. Сіз суды қайдан алып келесіз? Аға, ана магазин алмайсыз ба? Бұл жерден алмаймыз. Біз күйеуім мына жақтан ішеді. Дүкеннің иесі жоқ, тек сатушы тұр. Я бізге аренда төлейді осы кісілер. Қанша төлейді айына? Ну, шамамен бір 15 мың теңге тұрған. Келіп тұра ма өзі? Иә. Фильтрін ауыстыруға. Аха. Бізде 3 ай сайын, 2 ай сайын фильтрді қойып тұрады, ауыстырып тұрады постоянно. Дүкен иесінің жауабы мынадай. Дәл кеп тексересіз, шықпай ма? Мен жала деймін да, мен сізге жазам. Ана бұл шалағыдыққа жазам. Жаза беріңіз. Кеше екені біз көрген мәселе кешегі. Дүкен иесінің дүкеңдеп тұрғаны кәсіпкерлерді тексеруге мораторий бар. Шағым түсте ғана тиісті мекемелер тиісе алады. Бюрократиялық жұмыстар өте көп болып кетеді. Сол себепті халық шағымданбайды. Сондықтан су сапасыз. Ал сапалы ету үшін тек қана сынақ хаттамасын алмай, және осындай ерік сертификацияға бас бұрса деген тілектеріміз бар өздеріміздің. 3 жылға сертификатын алады, сол 3 жылдың ішінде уақытара жыл сайын инспекциядан өтеді. Яғни бұл тағы да бір осындай инструмент болып табылады. Сапаны қамтамасыз ету үшін, кәсіпорынның жұмыс деңгейін дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін. Заң кәсіпкерлер жағында. Ұяты бар кәсіпкер ғана ұлтты ойлайды. Ойламағаны қылмыстық жазаға тартылуы тиіс. Бұл ашынған маман сөзі, себебі денсаулық, онсаулық. Адамның организмі өте жаңағы зиян. Бұл асқазан ауруына келеді бірінші. Жаңа зәр шығару, жаңағы бүйректі тастың жиналуы, жаңағы қан айналым. Барлық аурулардың басын басталуы да мүмкін осы да, судан. Айтпақшы, шағын зерттеуіміздің бір нәтижесі болды. Сасық су ағызған аппараттардың бірін ауыстырдық. Бәрі ауысқан, бәрі ауысқан. Дәл кезінде анау суды аппарат адамына мен айқайладым. Сөйтсем, ол да кешірім сұрады, ол да түсіндірді. Әсемизат қызы, Айна.